Өзіңсін Қазақстан анарманым, аяулым алтын бесік қарорманым, өз елім, туған елім мақтан етем. Өзіңдей ұлан байтақ далам барын. Көк аспанның астында көк байрағын желбіретін. Ақтөбе қаласындағы физика-математика бағындағы Назарбаев зияткерлік мектебі тарихын қастерлейді бүгінгі ұрпақ деген ұранмен қаламызда ауқымды автошеру өткізді. Шараның мақсаты елімізде дүркіреніп тойланып жатқан Қазақ хандығының 550 жыл толу мерекесіне үн қосу, жас ұрпаққа туған тарихымызды дәріптеу болатын. Шеруге қатысушылар жоспар бойынша қаламыздағы тарихи тұлғалардың ескерткіштеріне тағзым етті. Алғашқы аялдама Қазақтың жау жүрек батыры әрі биі Сәңкібай батыр ескерткіші болды. Ескерткіш басында Сәңкібай батыр қоғамдық қорының төрағасы Сәңкібаев Мақсат Тілепұлы жиналған қауымға батырдың өмір жолы, ерлік істерін баяндап өтті. Сонымен қатар оқушыларды сөз сөйлеп ескерткіш алдында мектеп оркестрі ашық аспан астында күмбірлетіп күй ойнады. Келесі аялдама атақты би Әбілқайыр хан кеңесшілерінің бірі атақты жырау Тілеуұлы Мөңке би ескерткіші болды. Ескерткіш алдында Мөңке бидің ұрпағы Музеев Болатбай ағамыз сөз сөйледі. Мөңке бидің келер күнді айнытпай болжайтын сәуегей, даналығы даласын таңғалдырған философ, қарағылды қақ жарған әділ билігі туралы айтылып, оқушылар жырынан үзінді келтірді. Елімізде аталып өтіп жатқан Қазақ хандығының 550 жылдығы құтты болсын. Сонымен қатар автошеру қатысушылары қалалық әкімшілік ғимарат алдында орналасқан Әйтеке би ескерткішіне тағзым етті. Өз заманында 300-ге озық, алғыр және терең ақылымен, тапқыр да ділмар шешендігімен, әділ және түзу билігімен белгілі болған қоғам қайраткері Әйтеке бидің даналық сөздері оқылып, өмір баяны айтылды. Бар қазаққа аты шыққан атақты бидің біздің жерлесіміз болғаны оқушылардың бойында мақтаныш сезімін тудырды деп ойлайды. Автошеру өз жалғасын қаламызда іргесі жақында қаланған Тілеу батыр ескерткіші жанында тапты. Ескерткіш алдында батырдың ұрпағы Елеусізов Қанатбай ағамыз сөз сөйлеп, батырдың ерлік жолдарын дәріптеді. Ескерткішке гүл шоғы қойылды. Тағы бір аялдама Әбілқайыр хан ескерткіші жанында мектептің тарихшы мұғалімдері оқушыларға қазақ халқының басына төнген қиын кезеңдегі жоңғарлармен шайқаста ерлік көрсеткен хан қолбасшы жайында сөйледі. Автошеру Қобыланды батыр атындағы стадионда қорытынды концертпен аяқталды. Мұнда шеруді бастаған атқа қонған азаматтарымыз Керей, Жәнібек, Әбілқайыр, Тілеу, Әйтеке би рөлдерін сомдап сөз сөйледі. Біз қазақ, ежелден ақ ел боп келдік. Ел қорғауда жасадық сан мың ерлік. Болашақтың атағы деп жарқын таңы. Сонымен қатар, қазіргі тәуелсіз Қазақстанның қалаларын біріктірген шаңырақ жанды композициясы көрсетілді. Оқушылар Қазақтың танымал әндеріне би биледі. Ән айтылды, күй тартылды. Бейбіт аспан астындағы бақытты ұрпақ өз тарихын осылай қастерлейді. Мәңгілік мақтан, дауылпаз дастан Қазақстан. Алтын күні сөнбеген, қыраны қалықтап тербелген ел болайық. Бүгін Ақтөбе қаласы физика-математикалық бағыттағы Назарбаев зияткерлік мектебінің Қазақ хандығының 550 жылдығына орай тарихын қастерлейді бүгінгі ұрпақ атты автошеруі сонымен тамам. Ендігі келесіде осы дәстүрді Атырау қаласы физика-математикалық бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебіне ұсынамыз.